Арнамызға енді ғана қосылып жатқан көрермендерімізге таңнұрлы болсын дейміз. Қостанай арнасы тобыл таң бағдарламасы жұмысын әрі қарай жалғайды. Және де алғашқы лекте қонақтарымыз келіп жетті. Таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Батырхан Жұмабаев, қасиетті Қазақстан ғылыми зерттеу орталығының директоры, Күләш Омарова, облысы тарихи өлкетану мұражайының қызметкері. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Доброе утро. Могли бы вы, в общем, рассказать о мероприятии, которое проводится в нашем городе? Сегодня вот в 11 часов у нас будет в музее презентация книги «Касиетта Казахстан». Эта энциклопедия выходит, вот вышла третий том. С 2017 года по 2021 годы будут выходить все 5 томов этой энциклопедии. В третьем томе наша Кустанайская область, помимо Карагандинской, Кызылординской и Жамбылской областей. Надо еще сказать, что мы предложили около 150 объектов благодаря нашим краеведам, историкам, ученым, а также писателям и экспертным советам при региональном, при центре, научно-исследовательском центре «Касиетта Казахстан», директором которого является Батырхан Еликович, экспертным советом было выбрано 60 объектов. Ну и, конечно, мы можем гордиться тем, что у нас сейчас, вот мы всегда приходили в студию, рассказывали о 29 объектах, из которых 10 общенационального значения. Сейчас у нас уже 38 объектов, из них вот 28 это вошли в региональный реестр. Вот, и с гордостью можем сказать, что в энциклопедию вошли все эти 38 объектов. Многие краеведы часто говорят, вот почему определенные личности не вошли в эту энциклопедию, называют, кого более-менее изучали. И нам нужно здесь, даже в студии, пояснить, что существуют определенные критерии, существует экспертный совет, который принимает только тех личностей, которые родились на нашей земле и захоронены здесь. Поэтому они называются сакральные объекты. И сегодня на эту встречу будут приглашены ученые, краеведы, которые, спасибо им, приняли активное участие, составляли паспорты на эти объекты. И на этом мероприятии будут распространены эти энциклопедии учреждениям культуры, образования, библиотекам нашей области. Батырхан мырза, жалпы тұрғыда осы кітапқа тоқтала кетейікші. «Касиетті Қазақстан» бұл үшінші том, бұған дейін бірінші, екіншісі болды. Дәл осы кітаптың айырмашылығы неде, өткен томдарға қарағанда? Енді өздеріңіз білесіздер, 2017 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының, яғни «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» мақаласы жарық көрді. Соның аясында арнайы жоба «Қазақстанның киелі жерлер географиясы», немесе орысша айтқанда «Духовные святыни Казахстана» деп, иә, сакральная география Казахстана деп, осыны сондай жарық көрді. Соның аясында арнайы ғылыми зерттеу орталығы мәдениет және спорт министрлігінің тарапынан ашылды. Біз Қазақстан Республикасының ұлттық музейінің бір жанында орналасқанбыз. Соның ішінде еліміздегі, жеріміздегі, бүкіл Қазақстан, Қазақ даласындағы киелі қасиетті орындар. Ең бірінші бұл жаңағы біз ұғымға тоқталдық та, яғни қасиетті дегенге не жатады. Егер де орысша айтқанда сакральный дейтін болсақ, ол жаңағыдай киелі заттар деп. Ал бізде енді тек қана киелімен емес, қасиетті, сон қастерлі заттар да бар. Иә, тарих тай мен тама басқанда дейді ғой, сондай ізі орын қалдырған бізде өте орындарда көп, жадымызда қалған қазақ даласына қаншама нелер өткен, соның барлығына біз атап «Касиетті Қазақстан» деп арнайы шығардық. Бірінші том, яғни А әрпінен басталды, сондықтан да онда кезіндегенде қазіргі Нұр Сұлтан қаласы, Астана қаласы, Алматы қаласы, Ақмола облысы, Алматы облысы. Екінші томда осы былтырғана, мінекей дәл осы күні былтырғана Атырау қаласында үлкен үшінші халықаралық өлкетанушылар форумы өтті. Бағана таңертең келе жатқан кезде фейсбук парақшасын қарасам, дәл осы күні өткен екен. Ол да бір мүмкін жаңағындай 21-21 деп келген шығар. Бір байланыс, иә, соған қарағанда онда екінші томда бізде Атырау облысы, Ақтөбе облысы, Батыс Қазақстан облысы және соның қасындағы Маңғыстау облысын қосып, яғни батыс өңірін, толыққанды қазақ даласындағы батыс өңірін бірдей қылып алдық. Енді міне жылдың соңында, былтыр жылдың соңында жарық көрген, жылдың басынан бастап ақпараттар жиналды, біраз материалдар жиналды, көптеген, мысалы, енді энциклопедия өзі білесіздер, ол жаңағы қысқа әрі нұсқа, иә, толыққанды жауап беретін кітап болып табылатындығын, иә, научно познавательский дейді ғой, ғылыми зерттеу, ғылыми танымдылық кітап. Сондықтан да болғасын қысқа әрі нұсқа көп емес, мысалы бір ақпарат туралы 3-4-5-тен емес, қысқа нақтысын айтылатын және
біз білетін, біз білмейтін ақпаратты толықтыруда байланысты мінекей осы алфавит бойынша енді мінекей Қарағанды облысы, Қостанай облысы, Қызылорда облысы, Жамбыл облысы кірді. Көп деген шыны керек мінекей енді облыстың өлкетанушыларына, облыстың ғылыми қызметкерлерге, осы облыстағы өлкетану, облыстық өлкетану тарихи мұражай қызметкерлеріне, сонымен қатар жаңағы осы мәдениет басшылығына облыстағы өз басыммен енді Астана қаласына, Нұрсұлтан қаласына қызмет істегенсің, бұларға өте енді жерлес болғасың ба, бір жағынан енді жерлес деп айта беремін. Басым дейім, алғыс айтамын, шынында келген материалдар, бір сіздер енді арнайы қазақ кітабын ғана келдік, қазақ тілінде, негізі бұл екі тілде тиражбен 2000 дана, қазақша 1000 дана, орысша 1000 дана, сонда орысша сакральный Қазақстан деп аталады. Жергілікті халыққа, қазы осы еліміздің тарихын білем, әр облысының тарихын білем деген сияқты, немесе сол өлкетанушылығымен қызығушылығымен, немесе сонымен қатар географияға байланысты, тарихқа байланысты, этнографияға байланысты қызықтанытатын жастарға болсын, үлкен орта буын ағаларымызға болсын, өзім сияқты мысалы үлкен кісілерге де болсын, өте керемет кітап болып есептеледі. Және қазіргі таңда мысалы енді қарасаңыздар, мінекей өте былай енді қоңыр түсті, қазақтың қоңыр енді киелі бір түсіне жатады ғой, сол қоңыр түсті қылып шығарып, арнайы қылып шығарып, сол енді бүгін сағат аласатын салса сағат 11-де жұма күні осында мінекей облыстық өлкетану музейінде тұсауын кесеміз. Алғашқы осы жылдың басында айтып кетейін, тағы да жылдың басында бүгінгі таңда осы кітаптың тұсауы Қызылорда облысында ғана өтті қаңтар айында. Енді мінекей бүгін Қостанай облысында аласатын салса осы ақпанның 26-сы Жамбыл облысында, содан кейін енді наурыз айында Қарағанды облысында. Әрбір өңірде біздің қатысуымызбен, яғни өзімізде бұл басшылық етеміз, немесе сол редакцияға былай кіреміз, құрастыру барысында деген сияқты. Сондықтан да өзім енді артық айтқаным емес, мына жерде Күләш Нұрашқызының және өзімнің қатысуымен жаңа мына Қостанай облысының жиынтығын жинап, біз толыққанды енді ғалымдардан алған мәліметтер бар, осындағы өңірлік ғалымдар бар, республикалық деңгейде ғалымдар бар, солардың алған мәліметтер бар, және жергілікті өлкетанушылар ұсынған мәліметтердің барлығын ғылыми сараптамадан өткізіп толыққанды жинап, мінекей осы жылдың соңында мінекей осындай бір еңбегіміз, туындымыз жарық көрді. Тамаша, құтты болсын. Бүгін тұсауы келсе де міндетті түрде дәл осы кітапта көптеген мектеп оқушылары да, студенттер де, барлық жалпы өңір танимын деген адамдардың барлығы алады деген ойдамыз. Жалпы тоқтау кетейікші, Қостанай облысы бойынша дәл осы кітапқа қасиетті Қазақстанға қанша киелі нысандар, қасиетті орындар кірді? Енді бізге белгілі болғаны болса, мінекей 2017 жылдың соңында бізде жалпы ұлттық, яғни біз екіге бөлдік, жалпы ұлттық және жергілікті нысандар деп. Жалпы ұлттық қасиетті нысанға негізі 100 дейміз, ал кешенді түрде 185 болды. Оның атап өтейін, неге кешенді түрде? Мысалы, өзіміз білетін Түркістандағы қасиетті Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Сонда мысалы талай тарихи тұлғалар жатыр. Осы Торғай даласынан шыққан Шақшақ Жәнібек батыр жатыр. Қанжығалы Бөгенбай жатыр. Атақты Орта жүздің биі Қаз дауысты Қазыбек жатыр. Абылай ханымыз жатыр. Сонымен қатар да қаншама билер, тұлғалар, хандар жатыр. Сонда ол бір кешенде. Енді өйткені біз Абылай ханның орны мына жерде деп оны мысалы ішіне кесененің ішін көрсете алмаймыз. Сондықтан да бір жалпы кешенде солай. Сонымен бірнесе. Сонымен қатар мынау Маңғыстау өңірінде жерасты мешіттер бар. Шопан ата жерасты мешіті, Шақшақ ата жерасты мешіті, Бекет ата жерасты мешіті. Олардың барлығы енді жерасты мешіттер болғасын бір кешен кірді, негізінде ашып ашқан кезде тұлғалар. Сондықтан да кешен түрде 100 болды. Соның нәтижесінде 100 болған, мінекей енді 2019-да бізде 2019 жылдың соңына қаратай 3 қазан күні үлкен енді Қазақ даласында үлкен бір осы халықаралық Қазақтың киелі жер географиясы атты конференция өтті халықаралық деңгейде. Соның мысалы әлемнің 7 елінен, тағы да енді бұл киелі сан деп айта болады, 7 елінен ғалымдар келді. Маған таң қалдырғаны мысалы сол Біріккен Араб Әмірлігінің қасындағы Оман мемлекетінен, сұлтанатынан арнайы жаңағы музейінің директоры келіп, яғни сіздердің мысалы қазақтардың киелі зерделеу жаңағы несі, тактикасы, теориясы сол маған өте қызық. Бізде де осындай адам, бізде жақ қана Құран Кәрімде жазылған немен, енді біз зайырлы мемлекет болғалар да, біз зайырлы мемлекет болғасын, мемлекеттік тұрғыдан сіздердің бастамаларыңыз бізге өте қызық деп солай ұсыныс келді. Мысалы Ресейдің ішінен, енді Ресей үлкен ғой, соның Ресейдің ішінен бәлен бай адам келді, бірақ Ресейді бір мемлекет деп алдық. Негізі айтатын болсақ, Башкириядан, Татарстаннан, Якутиядан, ар жағында қателеспесем сол Горный Алтай дейді, Алтайдан да, Алтай республикасында сұйықтың көп деген ғалымдар келді, адамдар келді, біраз өлкетанушылар да болсын, жеке өзі сол жақтағы енді қазақ қауымдастығы бар, диаспоралары бар, қазақтар қаншама кісілер келді. Сол жаңағында келіп
жылын сонда жаңағында тағы да біз қорытындыладық, яғни 18-де 19-да ұсынылған өңірлердің ұсынылған нысандарды қорытындылап, яғни 205-185-ке 20 нысан қосылып, негізі 1500 нысан ұсынылған болады 12 жылдың ішінде, сол жаңа 205 қылып, ал өңірлік бізде 465 болатын болса, сол кезде енді бірінші жылы 2017, 2018-2019-да 575-ке жеткіздік. Оның өзінде қаншама ғылыми сараптамалық кеңес бізде үлкен, Нұр Сұлтан қаласында онда 25 ғалым, қазіргі таңда қазақ еліне аты сіңген, біздің шекарадан мысалы әлемге аты шыққан ғалымдар бар мықты, Зинол Самашев бастаған мысалы археологымыз белгілі. Сонымен қатар 15 қоғам қайраткері бар, ана жерде енді бір кәдімгі қызу қайнап отқан қазандық сияқты, әрбір мысалы ұсынылғанда жан жақты талқылап, тек қана мысалы тарих саласынан емес, мысалы басқа мысалы этнография саласынан және тіл саласынан жасаған еңбегі, тұлғалық мысалы қандай кісі болды деген сияқты, ертең осы біз енгізген кезде сол кісінің мысалы немесе қазіргі жастарға кір келтірмейтіндей тұлғалық есебінен мысалы тарихи орын болатын болса, ол жаңағындай мынау даудамай тудырмайтын спорный емес орындар мысалы. Былай айта кететін болсақ, бізде енді тек қана бір қалмақ қырған деген осы атауға байланысты қазақ даласында 8 жері бар. Оның мысалы Қостанай облысында жоқ, бірақ та басқа мысалы Павлодар, солтүстік Қазақстан, басқа жерде жаңа оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысында сондай жер атаулар өте көп. Сонымен байланысты мысалы жаңа қара сиыр деген тоже мысалы жер атауына байланысты, тоже қалмақ соғысы жаңа қалмақ жаңа, оның қазақ Қостанай жерінде де бар. Алматы облысында да бар. Сондай жаңағындай даудамай туындыратын жаңағындай спорный жерлерді біз мысалы әлі алып тастап, өйткені толыққанда мысалы ғылыми зерттеліп, зерделеніп нәтижеге келген кезде сонда ғана біз мысалы еңбек қылып бағалап, біз ғылым зерттеу орталық болғасын жай ғана кісінің сөзі емес, толыққанды бағалаған кезде мына жерде мінекей ғылыми тұрғыдан дәлелденген кезде ғана біз осылай шығарамыз. Бүгінгі таңда мінекей енді Қостанай облысына бағана айтып кетті, 10 жалпы ұлттық нысан және 28 жергілікті нысан бар, 38 нысан. Сонымен қатар біз мінше тарихи тұлғаларды қосып, мысалы атақты Манаш Қозыбаев, Ғафу Қайымбеков деген сияқты кісілерді мысалы атақ шыққан біраз кісілерді қосып, яғни қазір мында 60 мен қазірмесем 60 тарихи тұлғалар мен жергілікті нысанмен 60 нысан осы жаңа Қостанай облысынан кірді. Бұл дегеніміз яғни олардың жаңағы 60 нысанның барлығы мысалы енді біз үшін, біздің жадымызда осы Қостанай жері үшін, Қостанай халқының тұрғындары үшін, облыстың тұрғындары үшін ол әрине киелі қасиет болып саналады. Сондықтан да бізде енді жергілікті жұмыс тобының көзқарасын пайдаланамыз. Өйткені бұл бір ғана ғылыми жоба болғанмен бұл халықтық жоба. Ұстанымы солай. Яғни игілікке ол жаңағы жоғарғы билікке емес, бұл игілікке біз тапсырған кезде біз жергілікті халыққа тапсырамыз. Солардың жаңағыдай ниеті үшін біз жұмыс жасаймыз. Қасиетті Қазақстан бізде үшінші том қатарынан бірінші екінші шықты. Жалпы тұрғыда жаңағы айтып жатырмыз, Қостанай облысына жалпы тұрғыда 60 қасиетті жаңағы айтқандай киелі нысандар енді. Белгілі бір шектеу бар ма? Кітапқа, дәл осы кітапқа мінекей мынау облыстан 60 кіру керек, я болмаса мынау тұрғыдан бір шектеулер бола ма? Дәл осы кітапқа ену үшін белгілі бір тараптар, қандай да бір нұсқаулар болуы әбден мүмкін. Кітапқа енгеннен кейін енді оның мазмұны жинақталу керек, міндетті түрде оның барлығы қаралу керек. Осы тұрғыдан білім келіп отқан қаншалықты ақпараттар, тарихи ақпараттар қысқартылды, я болмаса толыққанды сол қалпында жеткізілемін. Әрине енді бірінші кезеңнен алғанда қысқартулар өте болады. Бізде де енді корректор, редакторлар бар. Өзімді мысалы бастамасында жүрген кезде толыққанды. Яғни бұл кітап 4 өңірге, яғни 438 беттен аспайды. Өзі техникалық қана несі бар, сұрағын ұстайды, технический спецификация дейді ғой, сұрағын. Соған байланысты мысалы сондықтан да соңғы беттері мысалы жаңағы алған пайдаланған ақпараттар. Егер онысын болмай, бізге мысалы жаңағы ISBN немесе УДК берілмейді. Өйткені бұл жерде біреудің авторлық құқықтары бар, қорғау керек. Сондықтан да бұл ғылыми еңбек болсын. Онда енді өз біздің енді орталықтың сараптамасы бойынша енді біз айтамыз, өңірлерге ақырын айтып қоямыз. Сіздерден алған материалдар мысалы 100-110 беттен аспау керек. Сол мысалы 110 бетке не жеткізесіздер? Яғни ол ойлайды, бір санның қарағанда 100 бет деген өте көп нәрсе. Ой, бізде материал бар дейді да, бір кісі үшін мысалы енді Ахан болсын, Ахмет Байтұрсын болсын, Міржақ Болатов үшін мысалы 15 бет беріп қояды да, ал енді мысалы сол заманда бірге болған мысалы Омар Шипин Ахан үшін айналдырған бір жарты бет немесе бір ғана бет береді. Сондықтан да салыстырмалы түрде енді энциклопедия болғасын, бір кісіге біз енді арнайы жаңағындай 15 бет бере алмаймыз. Өйткені ол жаңағы тұлғалықтан мүмкін ұлы болушы, ұлықтауда
Бұл керек шарт негізді, бірақ та біз енді әр өмірдің байланысты болғандықтан, өйткені оқығанда, мысалы, Қарағанды облысының тумасы болсын, Қостанай облысының тумасы болсын, Қызылорда облысы, Жамбыл облысының тумасы болған кезде, мысалы, салыстырмалы түрде оқығанда, айту керек, неге, мысалы, айтатын болсақ, жаңа, Әлімхан Ермеков бар Қарағанды облысынан, Әлихан Бөкейхан бар, мысалы, Әлихан Бөкейханға біз екі бет беріп қойып, Ахмет Байтұрсыновқа біз жарты бет беретін болсақ, соны айтады, оны неге, мысалы, екеуі бірдей деңгейде тұлға. Оның ұлығы не себебі неде? Осыны айтады, тағы да ойлауы мүмкін, мысалы, облыстан жіберген ғалымдарға, немесе біздерге, ана жақтан бұрып жатыр деген, қазақтың сөзі білесіз ғой, дейді. Көз қарап кетті деген. Неге сондықтан да энциклопедияға сәйкес өзіміздің нормалар бар, параметрлер. Дәл соған байланысты, бірақ әрбір өмірден сол жаңағыдай 100, сосын білім деген осы дүние. Сондай ғана бет материал жинаймыз. Бұл 100 адам, мысалы, 100 адам болуы мүмкін, немесе 1000 адам болуы мүмкін, сонда немесе 1000 орын болуы мүмкін берілген. Бірақ та соған сыйылып, бірақ та оның өзінде, мысалы, бір ғана сөйлеммен емес, толыққанды кішкене айтылып кететін. Өмір сүрген уақыты, жасалған еңбегі, немесе осы күнге жеткен бізге біз білетін, немесе біз білмейтін жаңадан шыққан жаңашылығымен толыққанды дәлелденген емен біз көрсетеміз. Қарайтын болсаңыздар, мына жерде әдістерге көрсетейін. Бізде үлкен редакциялық мінекей Алқа төрағасы бар, арқа төрағасының мысалы қазіргі мәдениет және спорт министрлігі Ақтоты Райымқұлова, бас редактор атақты тарихшы, саясаттанушы Берік Әбдіғалиұлы. Сонымен редакция коллегиясы, мына редакция алқасына бізде ғылыми сараптамалық кеңес мүшелері, мінекей Артықбаев Жамбыл Омарұлы, менің ұстазым, мінекей Аяған Бүркітбай Ғилманұлы, Серік Ажығали ағамыз, Ғарифолла есім, көптеген мінекей енді тарихшылар. Нелер, азаматтар мен азаматшылар қызметте. Қанша мынау жерде де энциклопедияның авторлары көрсетілген әр облыста жерде. Сосын мен қарасаңыз енді біз бөлдік неге. Қызылорда көк қылдырып, Қостанайды жасыл, Қарағанды қоңыр, кішкене қоңыр қызыл, сосын мен сарғыш қызыл Жамбыл облысы қылып, белгілі мен өзіңіз қарасаңыз толыққанды бір деңгейде бізде көрсете аламыз. Жалпы киелі нысандардың қазіргі уақытта енді рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасы енгеннен кейін көптеп ашылды. Расымен де зерттеулер жұмысы өте жақсы жүрді. Мемлекет тарапынан қолдау тапты. Өңірлерде жақсы қарқын жұмыс істеді. Жалпы осы киелі нысандар Қазақстан туризмді дамытуға қандай үлес қосуда? Яғни, бұл айтылды ғой, бастапқы несі жаңа зерттеу болды, бірақ та соңғы сатысында, енді 5 жылдық бағдарлама болғасын, соңғы сатысында, яғни өңірлердегі сакралды туризмде, сакральный туризмде соны дамытуға үлес қосу. Қазіргі таңда біз енді өз тарапымыздан мінекей әрбір өңірде, мысалы, қандай нысан жасалды, инфрақұрылым қалай дамып жатыр. Мысалы, 3 жылдық біз 2017-ден бастап бүгінгі күнге дейін толыққанды әр өңірмен тығыз байланыстамыз, ақпараттарымыз бар, қандай нысан. Осыны тағы да бір айтып кететін жайт, мінекей осы рухани жаңғыру бағдарламасы нәтижесінде Қазақстан киелі жер географиясында атақты, мысалы, Ақан сері Қорамсалының жерленген жері табылды. Біреу білсе, біреу білмеді, солтүстік Қазақстан облысында сол жерде. Ол да мінекей жалпыұлттық нысанға кіріп, мінекей сөйтіп белгіленіп, көптеген, мысалы, енді айтады ғой, қазақша айтқан кезде өшкеніміз қайта жанып деген сияқты. Павлодар облысында мінекей атақты Сұлтанбет Сұлтанның төре, яғни Абылай хан мен немере ағайын, соның үй жайы орын табылды зерттеу байланысында. Мынау былтыр осында мінекей үлкен тағы да бір зерттеулер байланысында 90 жылдарда басталды, бірақ та толыққанды зерттеу Қамысты қорғанысы. Былай айтқанда енді Қостанай облысында, енді біз тілмен көбісін айтады мына жергіліктілер, Қазақтың арқайымы деп. Мен айтамын да, енді ол Қамысты қорғанысы ол бөлек орын, арқайымынан екі есе үлкен қазіргі таңда. Енді бүгінгі таңда олар тағы да зерттеулерді, қосымша зерттеулерді талап етеді, археологиялық қазба жұмыстарын. Енді 5 жылдың аясында тағы да зерттелетін болса, ол да бір үлкен Қазақ даласына үлкен бір серпіліс, жаңа бір толқынмен ғылым зерттеу нәтижесін алып келуі мүмкін осы Қостанай облысының. Кляш Умарова, вы говорили о том, что есть определенные критерии, много желающих, которые предлагают объекты, но есть критерии, человек должен родиться в этой области, также уйти из жизни в этой же области. А есть ли исключения в этой критерии и какие еще критерии есть? Первым критерием вообще является сакральность объекта, то есть он должен быть настолько узнаваем, посещаем, вот это самый первый критерий. Во-вторых, он должен быть значимым для государства, вот и вот этот критерий, о котором я говорила, чтобы эти объекты принадлежали именно нашему региону. Да, вот смотрите, еще здесь это должно быть, знаете, вот он должен как бы сакральный, но не с точки зрения религии, а с точки зрения народного сознания.
Да. Да. Насколько народ посещает это место? Потому что это как бы государственный проект. Здесь нету такого, да. Мы как бы светское государство, мы от религии хоть и там отошли, но все равно это, возможно, будут, скажем, да, там православные как бы объекты, да, возможно, это мусульманские объекты, возможно, это тенгрианство, как бы скажем, да, вот Екидын, да, уйдет. Ну, это от этого независимо. Или же там, вот, например, в Восточно-Казахстанской области есть объекты, буддийские объекты. Все вот. И они вот, например, вошли. Поэтому мы здесь смотрим, вот, насколько это сознание, вот, национальное сознание это вошло. И сколько считают, например, святым, да, вот. Вот, например, вот мы только узнали вот, в середине 2000-х, да, вот, про тургайские иероглифы. Благодаря вот, Дмитрию Дэю, да, вот. И вот некоторые, вот, например, местные жители, я сам вот в Амангельской области, Амангельского района, местные жители, которые вместе там росли, вот этот объект давно знают, но его как бы сакральным считают. Ну, для другого населения, да, там, скажем, даже остальные, вот там, если Кустанайские области возьмем 10% да, от всего Казахстана, и остальные 90% его считают сакральным. Понимаете, да, уже? Они, и мы его включили вот вообще национальным. А на самом деле, если поехать, посмотреть, его только с птичьего, как бы, птичьего полета можно поглядеть, с высоты птичьего полета посмотреть, да? А вот так вот в очи, в глаз походить получится, но не видно, да, не видно будет, вы его даже не узнаете. Да, и поэтому вот такие вот есть объекты, есть разные объекты, есть какие-то. И мы смотрели, да, чтобы это не было, например, как бы у казахов это принято, да, вот родовое кладбище. Чтоб, ну, конечно, мы понимаем, поклоняемся, да, памяти предков, то все, но как это идет на это национальный проект, поэтому мы от этого вот родопламенного отошли. Потому что и многие, например, аксакалы были такие, я встречал не только здесь, в любом регионе, который побывал, скажи, вот, возмущались, сказали, біздің родын ақсақалдары осындай би болған, осындай кісі болған, олар неге жоқ деген сияқты, мысалы, сөз айттым. Почему вот данный человек там, а вы там включили, мы говорим, ну, например, говорили, да, скажем, там, про Канай би, или же там про Казбек би, или вот как Бесен би, который, ну, я говорю, ну, Жазы би, который, он след оставил. В том регионе, говорю, он хороший след оставил. Ваш, говорю, дед, возможно, был, но он как бы только оставил след только в одном роду, в своем, как, да, пределах своего рода. Своего рода. А здесь, говорю, есть люди, вот, личности, которые в данном регионе оставили свои следы. И поэтому некоторые возмущаются, некоторые до сих пор даже возмущаются, бывает, там, пишут письма, созваниваются, приходят, я им говорю, объясняю. Здесь вот чисто говорю, и сейчас вот, как вот говорим, да, путь, скажем, да, один из направлений, да, вот, там, развитие сакрального туризма, и вот есть такие уже, скажем, уже предприимчивые наши соотечественники, которые сделали, да, скажем, вот, бизнес на этом, говоря, да, вот особенно это связано с паломничеством. Вот вы приезжаете туда, поклоняетесь, делаете это, дуа совершаете, да, там, оплатили энную сумму, потом посетили этот, только тогда, говорит, ваши пожелания, говорит, оно сбудутся. А мы говорим, нет, мы от этого далеки, мы говорим. И еще хотелось бы добавить, да, в конце года, 2019 года, у нас был принят закон, история культурного наследия, изменение закона культуры. И там отдельным пунктом был прописан сакральный объект. Вопрос такой, что он нам дает, да, сказать? Это вот первое, это вот охрана государства. Потому что мы вот привыкли с советского периода, говорим, в Казахстане 25 тысяч памятников истории культурного наследия. Годы независимости было построено еще больше. Потому что эрбер, ельде, эрбер, жерде, эрбер, халада были построены, вот, например, даже здесь, в Кустанайской области, да, в городе Кустанай. Памятник Шашак Батыр. Он уже как бы там, тут уже список еще не вошел, например, да? Ну, нового памятника все равно уже идет. А есть такие вот объекты, которые были, ну, скажем, или уже разрушаются. Они сейчас вот требуют реставрацию, реконструкцию. Такие объекты, вот когда вошли, сакральные, оно охраняется государством, а потом уже первую пятилетку ставится план, и вот репозиция, реконструкция, получается, полностью идет за счет государства. И там мы не даем вот строить, например, какие-то там на том же сакральном объекте строить какие-то там, скажем, да, объекты там культурные. Например же там построить, да, гостевой домик. Можно, но на территории, не на самом вот объекте. Можно гостевой домик. Можно да, какой-то там общепит, кафешку открыть, да, или там столовую, для которой приходит для посетителей. Да, можно, но только на территории. Вне территории, скажем, да, потому что первоизданный вид того объекта они не портили.
Батырхан аға, жалпы қасиетті Қазақстан кітабын жазып шығару үшін қанша уақыт көлемі керек болды сіздерге? Сонымен қатар дәл осы кітаптарды қайдан аламыз? Тұрақты телекөрермендеріміз тамашалап, мен осы кітапты алып оқығым келеді десе, қай жерге хабарласып қалай? Қазір енді бұл жұмыстар, енді 2020 жыл басталды, енді бізде қазір айтайын, 2020 жыл басталды. Біз жылдың соңында, 3-90-нан бастап, яғни, қыркүйек, қазан, қараша айларынан бастап, өңірлерге, алдын ала болатын өңірлерге біз не жібереміз, запрос жібереміз, алдын ала ескертуіміз ал. Алдағы уақытта, алдағы уақытта сіздің елдің, сіздің жердің қасиеті, киелі қасиеті нысандары, қастерлі нысандары жарық көреді кітап, қасиет қазақстан кітабында 4-ші том, 3-ші томда жарық көреді. Сондықтан да осындай ақпарат береміз. Наурыз айына дейін сіздер бірінші өздеріңіз жинаған материалдарды жіберіңіздер. Яғни жылдың басынан бастап, жұмыс жүреді. Тек қана енді біз тамыз айына шейін толыққанды қабылдап, өңдеп, тамыздан кейін жіберген нысандар бізге кірілмейді мысалы. Кейбірі созып жүріп алатындар бар, ой, әлі уақытымыз бар ғой деген сияқты мысалы. Ондай енді ондай қабылданбай қалады, өкінішке орай. Өкінішке орай қабылданбайды, өйткені біздің өзіміздің әр тараптан сақтау бойынша жасалатын жұмыстарымыз бар. Тамыз айында толық қабылданып, оны жаңағы редакциядан өткізіп, ғылыми сараптамалық кеңесті қайта-қайта қарап, сол кезде жаңағыдай тамыз, қыркүйек айы қарап, қазан айында біз бұны типографияға жібереміз. Сол жаңағы қазан, қараша бұл типография басылып шығып, желтоқсанда, яғни тұңғыш президент күні немесе тәуелсіздік күні бұл желтоқсан толыққанды жарық көреді. Неге науда биыл былтыр тәуелсіздік күні алдында 14-ші желтоқсанда біздің облысқа жаңағы орталығымызға келді. Сосын біз облыстарға хат жібереміз. Мінекей сіздердің кітаптарыңыз келді. Осындай да осындай тараптардан алып кетулеріңізді сұраймыз. Бізде енді өзіміздің апару көзделмеген. Сондықтан да бұл арнайы жаңағы келіп, алып кетіп, өздерінде осындай жаңағы тағы да біз не қоямыз? Тұсаукесері. Осындай жасаңыздар өңірлерде мәдениет басқармалары жауапты. Сондықтан да мәдениет басқармаға қарайтын кітапханаларда толыққанды музейде болсын, өңірлердегі аудандық кітапхана болсын, қалалық кітапхана болсын, әрбір осындай кітап таныстырылымы болғаннан кейін таратылады. Сондықтан да ауылдың тұрғындары мысалы өзіне жақын аудан орталығына барып, сол кітапханадан бүгін деп айтпай-ақ қояйын, енді алла сәтін салса, келесі аптадан бастап жол мұндайлар ашылса, бәрі жақсы болса, өз жерлерде оқып тамашалауға болады. Тамаша. Тұсаукесер жақсы өтсін. Сіздерге рахмет. Әрқашан осыны киелі нысандарымыз әрқашан дәріптеп жүріңіздер. Болашақ ұрпаққа бір өте жақсы анықтама болады деген ойдамыз. Сіздер өз кітаптарыңыз бізге тұсаукесер ретінде бүгін бағдарламалық бердіңіз. Біз сізге өз кітабымызды ұсынайық. Тобылтан қолтаңба деп аталады. Арнамызға тілегіңізді, біздің телеарнаға деген жылы лебізіңізді, сонымен қатар қолтаңбаңызды қалдырсаңыз болады. Дәл қазір осы сәтті пайдалана отырып, телекөрермендерімізге таңғы тілегіңіз болса, бүгінгі тұсаукесерге де шақырсаңыз болады. Ваше пожелание. Ассаламу алейкум, құрметті Тобыл-Торғай өңірі тумалары, Қостанай облысының тумалары. Мінекей бүгін сағат 11-де өтетін Қостанай облысының облыстық өлкетану тарихи музейінде өтетін қасиетті Қазақстан, сакральный Қазақстан кітабының энциклопедиясының, ғылыми танымдық энциклопедиясының 3-ші томына келулеріңізді шақырамын барлықтарыңызды. Бір кісідей есігіміз айқара ашық. Сұрақтарыңыз болатын болса, кітап қызықтырған болатын болса, өкпе наздарыңыз болатын болса, келіңіздер, сұрақтарыңыз болатын болса, мен сіздерді бар сөзде күтемін, жауап беруге әзірмін, айтам деген ойларыңыз болатын болса, тыңдауға әзірмін. Рахмет, сәттілік болсын. Рахмет. Келіңіздер, күтудеміз. Тамаша. Келгендеріңізге алғыс білдіремін, сәттілік тілеймін сіздерге. Рахмет. Қадірлі телекөрермендер, арнамыздан алысмаңыздар, 1 минут теңге жүздесетін боламыз, Қостанай арнасы қосулы болсын.
қазақ елінде кімдер келді кімдер өткен байтақ жерімде әділ хандар билік еткен батыл қаһарман бұл қазағым халқым менің батыр атанған бар ұл қыздарың сені барам жер бәре басқанымда жеңімпаз болайын қасқанымда жігерлі ақылды алғыр намысты бермейді жастарымда өрімнің ұрпағы болған халқымды білмейді жастарымда елімнің еңсесі биік болашақ бүгіннен басталуда елімнің еңсесі биік қазағымда мейбе өрнеші сабай бер еңбегі таянбай тоқтама алда Ашық жарқын біз қазақ елі асыл астан Атадан қалған салт дәстүрді қастерлейік Бабалар салған сара жолмен жүрейік Барақ жер бере баспағында жеңімпаз болайық қастағында Жігерлі ақылды алған намысты бермейді жастарында Өрімнің ұрпағы болған қалқымды білмейді жастарында Елімнің еңсесі биік болашақ бүгіннен басталуда Sen diye kazandım ben bir güneşe sabredeyim bege ayağa baytoklama Allah телекөрермендер Қостанай арнасы Тобылтаң бағдарламасы тікелей желіде жұмысын әрі қарай жалғайды. Екіншілікте қонақтарымыз келіп жетті. Ендеше танысып алайық. Доброе утро. Сегодня у нас в гостях Айсұлу Бандатовна, директор Бандатовна, извините, директор Костанайского филиала Казахстанской организации Кикушинской карате. Также у нас тренер Саулет Батыр и два призера. Здравствуйте. Доброе утро. Расскажите, в общем, как прошли соревнования, как ощущения? Вы знаете, у нас в воскресенье проходил турнир Кубок Батыр Доджи. Это изначально планировался как межклубный турнир.
руководитель Батыр Саулет, он планировал между своими учениками, у него большое количество учеников в городе, 200 человек занимается, он хотел между собой провести. Но остальные ребята подключились в другие клубы, и получился неплохой турнир, больше 500 человек. На две части поделили, до 5 вечера закончили. Mm-hmm. Очень хороший чемпионат, на хорошем уровне был организован, где так были кубки, медали, грамоты. В принципе, без травм очень хорошо прошло. А какой возраст участвовал? Детки у нас участвуют от 4 лет до 18. Mm-hmm. От 4 лет до 18. Очень много весов возрастных категорий, 50 категорий у нас. Практически много ребят, 200, получается 200 категорий, 200 ребят ушли с подарками. Победителями. Алина, вот это такой вид спорта, более мужской, вам никто не говорит, типа, ты же девочка, не хочешь ли ты пойти на танцы или вообще не обращать на такие слова внимания? Нет. Ну, как вы считаете, в смысле, спорт, он для вас вот важен в жизни, для вас это является чем-то важным, более важным, чем учеба, как вы все это совмещаете? Алина у нас немного скромная. Алина у нас чемпионка. Вот на этих соревнованиях она у нас была судьей. Также она уже тренирует, у нее группа своя есть, очень много призеров, чемпионов. Вот мы пришли, вот за 10 лет тренировок у нее столько грамот. Диас Нигмеджанов тоже у нас призер. Тоже вот сейчас одну маленькую группу тренировать начинает потихоньку. Передают свое мастерство, то, чему научились за все это время у меня. Вообще, давайте я представлюсь, изначально не представилась. Меня зовут Айсулу Багдатовна, кюкушинкай карате. У нас большая организация по всему Казахстану, mm-hmm. президент всей казахстанской организации Назарбеков Тажимурат Толбаевич. Вот, благодаря ему 10 лет назад он меня отправил в город сюда развивать кюкушинкай карате. Сейчас на данный момент у нас более 1000 учеников. Вот мы с нуля раскрыли такую большую школу. Сейчас вот в этом году у нас в Рудном запустилось, 100 человек там сейчас занимается. Очень сильную команду на этот турнир mm-hmm. привезли. Там у них, если я не ошибаюсь, 3 золота они увезли с собой. На следующий год это очень хорошая конкуренция для наших городских ребят в состав, на отборе в состав сборной Кустанайской области. Вот эти вот ребята, представлю, Тулигенова Алина, Нигмеджанов Диас, они у нас основной состав сборной, занимаются уже 10 лет, вот с 4-летнего возраста они у меня ходят. Алина 10 лет уже занимается, Диас, да, 10 лет. С самого начала, вот как я приехала, вместе со мной идут. Алина у нас участвовала на чемпионате мира в Японии, на чемпионате мира в Караганде в 2016 году. У нас ежегодно, раз в 2 года проводятся детско-юношеские чемпионаты мира. Вот. Диас и Алина у нас участники. Чтобы попасть на такой крупный чемпионат, нужно пройти чемпионат республики. А до этого у нас отбор в городе нужно пройти. Вот это вот сильнейшие ребята на данный момент у нас в Кустанайской области. Угу. Сильнее вот Алины нет. Ну и во всем Казахстане одна из сильнейших бойцов. А Батыр Саулет тоже вместе 10 лет занимаемся сейчас. Тренер, тренирует 200 человек и большое количество учеников у него. Сейчас много призеров. Они в Караганду, он вывозит команду, 75 человек. В Караганде будет чемпионат, практически республиканский турнир это. 2500 участников будет, на 10 татами будет проводиться. Надеюсь, наши ребята привезут грамоты, медали. Мы прям вот ждем, готовимся на этот турнир. Вот ребята часто участвуют в таких масштабных мероприятиях. Как они борются со своим волнением? Как готовятся перед соревнованием? Есть ли особенные какие-то методы у вас? Ну, как правило, это психологическая подготовка. На самом деле, прям такого правила нету. Каждому ученику свой подход. То есть, например, кто-то сильно волнуется, кто-то наоборот там в таком состоянии как будто засыпает. Вот. Нужно кого-то разбудить, кого-то успокоить. А на самом деле, любое соревнование, чем крупнее турнир, тем больше нагрузка психологическая. Поэтому мы своим ученикам рекомендуем, чем чаще, чем раньше они будут выезжать на соревнования в другие города, тем намного легче будет справляться с этим волнением, потому что на самом деле это очень большой стресс, сильная нагрузка на психику. Не на психику, а вот именно на настрой бойца. А если, например, не справиться с этим волнением, то уже вся подготовка может пойти на смарт. С какого возраста они уже выезжают за город? С 5 лет. С 4, с 5 лет. Во всех городах у нас набор от 4 лет, где такие соревнования проводим. Вот в Караганду мы самого младшего бойца 4 года везем. Будем надеяться, что победим. Батыр, насколько тяжело или легко работать с детьми? Поначалу, для вас как дается? Поначалу было тяжело, но потом я привык. Втянулся, влюбился в этот вид спорта. Когда видишь результаты детей, потом хочется все больше и больше. Так получилось. В этом году я очень сильно завысил количество
на 100 человек у меня занималось вот 80-90. И потом резко за лето я набрал еще 100 человек, то есть еще 3-4 группы открыл. Сейчас эти группы держатся прям очень хорошо. Да, уходят ребята, которые, допустим, пару человек, вот эти, из 20 человек пару уходят. Но остальные остаются в основном вот уже как полтора года. Вот много ребят, которые у меня тренируются, занимаются. Я вот наблюдаю постоянно, вот эту вот постоянность, они ходят, занимаются на тренировках, очень упорно трудятся. В принципе, для меня сейчас уже, как сказать, несложно это. Каждая тренировка, вот каждый раз иду на тренировку, у меня группы подряд идут. То есть первая группа, потом вторая, третья группа. В каждой группе у меня такое желание тренировать детей, воспитывать чемпионов. Потому что я уже почувствовал, то, что у меня это получается, это я могу. Я могу вывозить детей, вывозить еще и другие города. Сейчас мы готовимся на чемпионат, на кубок шахтерской столицы в Караганде будет. Очень большой, сильный состав. Я считаю, 65 человек – это очень такое хорошее количество. Я думаю, мы там хорошо выступим, потому что дети уже сейчас упорно трудятся. Тем более здесь у нас на 16 февраля на кубке Батыры Доджи показали очень хороший результат. То есть каждый раз у нас дети растут, каждым разом они показывают хорошие бои. Я думаю, на таком республиканском уровне они смогут себя показать прям очень хорошо. Чем привлек вас этот спорт? Чем привлек? С чего все начиналось? Всего, ну, я учился в Затоповке, в нашей байской школе, в кадетской, в кадетском классе. В пятом классе. И там нужно было заниматься обязательно каким-нибудь видом спорта. Я, получается, ничем не занимался. Вот пошел к Айслу Багдасу, к моему сенсею, в спортзал. Ну, получилось, как у нас 100 человек занималось в зале. Я последний, самый крайний, у двери стоял. Ну, потом втянулся. Занимались мы очень долгое время вместе занимались. У нас было 100 человек. Ну, через 3 месяца уже чуть меньше было. Там 60-70 человек. Потом я выехал в город, я за Тобовки в то время был, выехал в город на соревнования, на городские, даже не на городские, на региональные, тогда Астана приезжала, Кумштау приезжала. Я помню, я там занял второе место, я загорелся, у меня первая медаль была, это вот в детстве получается, я загорелся прям сильно. И как сказать, сильно заинтересовало меня это. Я понял то, что я могу. И вот после этого вот меня сенсей вывезло в город Актюбинск, где я тоже стал серебряным призером. И после этого у меня вот пошло. Пошло-поехало. Да, пошло-поехало. Но в 9 классе мне нужно было решить либо учиться дальше, либо уходить в спорт. То есть идти дальше в спортивный факультет. Выбор был очевиден. Да, я выбрал потом спорт, потому что я уже был тогда призером республики на 14-15 лет в 2012 году в городе Павлодар. Я ушел в колледж, в спортивный факультет. Я сейчас не жалею. Сейчас у меня такой путь, у меня очень много дел. Ну, то есть я планирую очень много чемпионов воспитать. Ну, надеюсь, у меня получится. Мелкими шагами. Все к этому идет, да? Да. Диас, как начиналась твоя история? Я раньше, вот, меня папа привез на карате, я раньше ничем не занимался, вот, папа привез меня на карате, мне понравилось, я начал ходить. Первые соревнования, через неделю я уже выступал на соревнованиях, там взял первое место, и мне понравилось это, и, вот. И уже через месяц выехал в Актюбе, там я занял тоже третье место, вот, мне понравилось это все, и вот я начал ходить. И дальше продолжаешь, и собираешься продолжать, правильно? Да. Хочешь быть тренером, как Батыр? Я уже тренирую. А, уже все, начинается этот путь, да? Да, потихоньку у него начинается. Отлично. Так. Как получается, кстати, тренировать у детей? Очень хорошо. Как они работают? На самом деле, юные тренера, многие говорят, неопытные и так далее, но на самом деле это самые горящие тренера. Они своих детей любят. Они прям, это для них, ну, самый первый опыт, и они за своих детей так переживают, как, наверное, за себя не переживали. Они их готовят, волнуются. На соревнованиях очень видно, когда их дети выходят биться, у них такие глаза. Они прям так переживают, как будто они сами будут сейчас биться.
Ну, это очень хороший опыт со временем. Конечно, где-то бывают некоторые ошибки, но, как правило, все самое лучшее для детей. Они стараются все дать, обдумывать процесс тренировок, как это все сделать, как преподать, как научить этому, как научить тому. Ну, и во всяком случае, у нас тренерами просто так не становится. Год стажировки ребята проходят обязательно. Защищают какие экзамены. Потом ежегодно у нас в городе Актау проходит тренерский семинар. Там обязательно тренера сдают экзамены, нормативы специальные, проходят семинар обучающий. И вот ежегодно они подтверждают свое право на право тренерской деятельности. Сейчас нас смотрят родители или же также дети и хотят стать каратистами, прийти, вот, чтобы у них было также столько медалей. Куда обратиться, кому, куда можно будет прийти, когда тренировки, где проводятся? Знаете, у нас по городу 15 залов. Так. Очень много тренеров. У нас 10 тренеров только по городу, очень хороший штат. Город Тобол сейчас, Мичурино, поселок Алтынсарино, Рудный, ну и еще поселки. Второй Кустанай, по всему городу, во всех районах города. То есть сейчас, если перечислять, это очень много. Тренеров тоже очень много. У нас в Инстаграме есть «Карате Кустанай». Он так и подписан, можно туда зайти, посмотреть, все контактные данные там есть. А вот туда можно записаться только детям? Или, например, если я хочу записаться у на карте, у нас есть старшая группа. Есть старшая группа 18+. Также мы планируем запустить 30+. Вы знаете, вообще кюкшинка карате чем классно? Тем, что можно прийти в любом возрасте. От 4 лет у нас разновозрастные группы. Мы можем себе позволить, у нас свои профессиональные залы. Группы по возрастам разделить, по профессиональности, то есть новички, старички. И также по возрасту. Да. Чем хорош кюкушинкай карате? Тем, что у нас нет пенсии. В других видах спорта 25 лет молодой парень стоит и говорит, я пенсионер. Ну, смотришь на него и смешно становится. Да? На самом деле у нас нет пенсии, можно биться 30+. Есть категория ветераны 40+, 45+. И они делятся по весовым категориям. Сейчас вот для женщин сделали уже такие категории. Женщин стало заниматься много. Я когда пришла карате заниматься, ну, девчат было мало. Первый чемпионат РК у нас было всего 30 девочек на чемпионате республики. Сейчас чемпионат РК выиграть вообще непросто. 30 человек только в одной категории. И то бывает больше, это самое маленькое количество. Вот. Женский спорт сейчас именно в карате очень хорошо развит. А как ваш путь начался в этом спорте? Я была подростком, с одноклассницей гуляли на улице, давно мне не задавали такой вопрос. Гуляли, был 25 октября, праздник какой-то был в городе у нас, точно уже не помню. Мы гуляли, и она позвала... Я, говорит, на тренировку. Я говорю, ну, пойдем посмотрим. Пошли, посмотрели и начали заниматься. И чем классно? Тем, что у нас есть система по поясам. На оранжевый пояс дали, потом дальше синий и так далее. Пока до черного пояса дойдешь, оп, на одну ступеньку залез, смотришь, ух, следом вторая ступенька, потом оп, третья. Ладно, на черном поясе остановлюсь, все. Нет, черный пояс получила, а там уже первый дан. Дальше второй дан, там третий дан. Сейчас у меня, я хочу на четвертый дан сдать. Ну, конечно, не скоро теперь, года через 4, через 5. Но чем классно, тем, что можно биться и после 35 лет. То есть у нас нет пенсии. Что хорошо, всегда есть цель, всегда есть к чему стремиться. Спорт не заканчивается никогда. Ну и как философия жизни. С утра зарядка, вот, тренировки, упражнения постоянно. Образ мышления абсолютно меняется. Очень рекомендую девочкам заниматься. Почему? Потому что... Вот я сколько лет занимаюсь, у меня не было таких случаев, что прям нужно подраться. Ну, в молодости, конечно, было, когда подростками были. Но вот именно то состояние, уверенность в себе, как правило, позволяет вечером, в вечернее время выйти спокойно и уверенно себя чувствовать. А у вас есть какие-нибудь правила для ребят? Вот вне зала никаких драк, ничего такого. А какие вы наказания? Что, чем вы пользуетесь? Как их наказывать, если вдруг такое происходит? Наказываете, ну, у нас вообще на тренировках я запрещаю физическое наказание. На кулаки ставим, с родителями разговор, с ребенком разговор обязательно. Ну и говорим о том, что если будет продолжаться такое, мы будем исключать. У нас были случаи, мы исключали детей. Почему? Потому что это очень ответственно. Мы кюкшинкай карате – это полноконтактный стиль. А соответственно, мы детей тренируем, вкладываем большую силу в руки. И наша задача – это научить детей не применять это на улице. Потому что дети, которые даже 2 месяца занимаются, они намного физически мощнее, чем просто дети, которые ничем не занимаются. Они могут травмировать. И мы об этом говорим постоянно на тренировках, обговариваем, что это ответственность, то, что можно стукнуть и покалечить ребенка. Вот. Поэтому это очень большая работа, конечно. Ну, тут фу, наши дети молодцы. У нас нет таких случаев.
как правило, со школьными учителями мы в контакте всегда. Если вдруг какие-то моменты, обычно сообщают. Не сталкивались в основном с таким. Өте жақсы. Әңгімеміз осы жерде жалғасады. Кезекті әріптестерімізге берейік, одан кейін міндетті түрде жалғайтын боламыз. Арнамызды алыстамаңыздар. Овен, вам будет сопутствовать успех во всех делах. Овнам полезно хоть ненадолго уединиться, а может быть, даже поспать. Телец. Сегодня множество людей будут тянуться к вам, как подсолнухи к солнцу. Вам это будет лестно, главное, чтобы вашего тепла хватило на всех. Близнецы. Надумав сегодня раздавать полезные советы направо и налево, подумайте, так ли вам нужно влиять на чьи-то судьбы. Сегодня близнецам потребуется немало времени, чтобы настроиться на работу. Рак. Попробуйте себя в новом деле. Это может иметь успех. Возможно, сегодня раки проведут день в ожидании какой-то новости или события. Лев. Сегодня работа настолько поглотит львов, что они забудут обо всем остальном. Дева. Сегодня возможно знакомство с очень влиятельными и полезными для вас людьми. И только в ваших руках дальнейшее развитие отношений. Весы. Работа сегодня принесет вам хорошие перспективы на будущее. Чем больше вы занимаетесь чужими делами, тем выше шансы преуспеть в решении собственных проблем. Скорпион. Друзья привнесут в ваш день каплю приятного сумасшествия. Сегодня не стоит открывать душу малознакомым людям. Это неподходящий день для откровений. Стрелец. Кто не работает, тот не ест. Вам не стоит забывать это простое правило сегодня. Козерог. Сегодня после обеда у козерогов откроется второе дыхание, и они докажут всем, что невозможное возможно. Водолей. Если сегодня водолей не будет знать, куда себя деть и чтоб такого сделать, пусть купит лотерейный билет. Рыбы. Сюрприз, который рыбы надумали преподнести своему любимому человеку, вознесет его от счастья до небес. Алина Диас, как вы совмещаете учебу, соревнования, тренировки? Как у вас это все получается? Мы стараемся учиться хорошо, ходим на тренировки, вот, подготавливаемся к учебе. Алина? Свободное время, ходим на тренировки. А вы как совмещаете? Есть ли какие-нибудь лайфхаки? Возможно, ведете дневник, записываете во сколько, куда нужно идти? Или вам в этом после, помогает? Как утром встаешь, идешь в школу, потом тренировка, домой, уроки и спать. Есть ли время на друзей? Погулять, отдохнуть, сходить на фильм? Или все-таки нет на это времени, потому что много тренировок, много работы? В голове лишь спорт, это правильно. Это очень правильно. Не только спорт, на самом деле у нас очень дружная команда каратистов. В кино ходим. Потому что я сама любитель кино. Раз в месяц стабильно на какой-нибудь фильм, на какую-нибудь премьеру ходим. В кафе тоже бывает иногда пиццу покушать. Вредной пищи иногда позволяем себе такое. А так в основном времени очень мало на какие-то посторонние дела. В основном у детей это учеба, спорт, еще какие-то репетиторы. Алина 11 класс еще, КНТ подготовка. Очень загруженный график у ребят. Алина, ты уже решила, куда поступать? Да. Куда? На тренера. На тренера? Да. Ну, правильно. Спасибо вам большое, то, что встретили это утро вместе с нами. Хотим вручить вам книгу «Тобултан Култанба». Здесь можете оставить автограф и пожелания для нашего телеканала. Ну и, пользуясь случаем, конечно же, можете утренние пожелания передать привет родителям, знакомым, близким, телезрителям. Давайте. Пожалуйста, ваши пожелания. Всем здоровья. Тренируйтесь, занимайтесь, развивайтесь. Здоровья. Сами скажите.
Пользуясь случаем, хотелось бы поблагодарить всех родителей, всех людей, кто нас поддерживает. Отдел спорта нас очень хорошо поддерживает, отдел образования, родителей учеников за то, что нам доверяют такое большое количество родителей, отдают своих детей нам на воспитание, на тренерство. За это, конечно, хотелось всех поблагодарить. Всем желаю здоровья. Вам большое спасибо за ваш труд, что вы так рано встаете, приходите в студию, работаете, встречаете гостей. В общем, всем благ. Спасибо большое, что к нам пришли сегодня в гости. Мы рады были вас всех видеть. Надеюсь, в нашей стране будет еще больше таких чемпионов, как вы. Келгендеріңізге рахмет. Қадірлі телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, міндетті түрде жолығатын боламыз. Құлақтан кіріп бойдалатын әсеменге кезек берейік. Ну а пока не переключайтесь, для вас музыкальная композиция. Поднимем настроение вместе с вами. Мы летим в Америку, находим Адама Эмерса и договариваемся с ним по-казахски. Кел қолыңды бер, әдемі биден жібер. Сен жаныма кел, билегін келсе егер. Осы ғой сенің іздеген, қуанышыңдегі қабылау. Саған шегіне беретін, мінезді кім берген тастай сау. Адамдар арасынан көрінген ең жарық жұлдызысың сен деген. Билеп ал, билеп ал, билеп ал, сәби күндеріңді есің ал. Билеп ал, билеп ал, билеп ал, мазасыз өмірді мұтып ал. Билеп ал, билеп ал, билеп ал, сәби күндеріңді есің ал. Билеп ал, билеп ал, билеп ал, мазасыз өмірді мұтып ал. Тек көп ойлама, бүгін сен күліп ойна. Әр күндеріңнің әдемілігін ойла. Осы ғой сенің іздеген, қуанышыңдегі қабылау. Саған шегіне беретін, мінезді кім берген тастай сау. Адамдар арасынан көрінген ең жарық жұлдызысың сен деген. Билеп ал, билеп ал, билеп ал, сәби күндеріңді есің ал. Билеп ал, билеп ал, билеп ал, мазасыз өмірді по-казахски. Тікелей желіде жұмысымызды әрі қарай сабақтаймыз. 54-39-04 байланыс телефондарымыз арнамызға қоңырау шалсаңыздар болады. Туған күн иелерін құттықтасаңыздар болады. Я болмаса таңғы көңіліңізбен бөлісеміз десеңіздер міндетті түрде қоңырау шалыңыздар. Бүгін бағдарлама аясында қонақтарымызбен таныс болды. Жалпы өңірдегі каратэ спортының дамуы мен биік шыңдарды бағындыру жайлы әңгіме өрбітті. Көптеген Қостанай өңірінің спортшылары қазіргі уақытта Қазақстан ұлттық құрамасының сапына да енген екен. Сол себептен де бұл да әрине қуантарлық
барлық жайт спорт бар жерде міндетті түрде деніміз сау болатын белгілі өз-өзімізге бір жігер күш сыйлайтын осындай сүйікті спорт түрлерімізбен әрқашанда айналысып жүріңіздер дегіміз келеді. Сонымен қатар әрине өзіміздің киелі нысандарымызды қасиетті мекендерімізді ұмытпағанымыз жөн өзіміздің туған еліміз туған жеріміз облысымыздың киелі нысандарын біліп жүргеніміз де абзал дәл осындай үшінші том кітап қатарынан шыққалы жатыр қасиетті Қазақстан деген атаумен облыстық тарихи өлкетану мұражайынан кітапты сіздер барып көріп тамашалап бүгін тұсаукесерінде ала аласыздар сағат 11:00-де кездесу өтетін болады. Мы продолжаем работать в прямом эфире, поэтому звоните нам по номеру 54-39-04, а также мы есть в социальных сетях, такие как Instagram, ВКонтакте, Facebook, Одноклассники, а также YouTube. Набирайте просто телеканал Костана, и вот первый запрос. Добро пожаловать на наш канал. Также мы сегодня обсуждали такой вид спорта, как карате, и насколько это популярно в нашем городе. Около 200 человек уже занимаются этим видом спорта, поэтому вы тоже не отставайте. Если давно планируете, то возрастных ограничений совсем нет. И кому обращаться, вы тоже знаете. Ендеше дәл қазір кезекті әріптесімізге берейік, лайфхак Айдары сіздер үшін. И мы для вас приготовили рубрику «Лайфхаки», поэтому оставайтесь вместе с нами и принимайте полезные советы. Выбор подарка на 23 февраля обычно приводит нас в замешательство. Порадовать близких очень хочется, а варианты такие банальные. Поэтому мы собрали топ-5 лайфхаков своими руками. Суровых, смешных, приятных и практичных. Поехали! Для первой идеи вам понадобится черный картон, биндер и белая акриловая краска. Вырезаем прямоугольники одинакового размера. Далее на обложке пишем слова «Для тебя», а на других – пожелания. После того, как оформили, необходимо соединить листки, и на помощь приходит биндер. Эта машинка специально предназначена для изготовления подобных блокнотов. Если нет биндера, то советуем использовать декоративный скотч. В конце следует наметить линии. Теперь человек, которому вы подарите книжку, при любой возможности будет вырывать и возвращать по одному листку, а вы, в свою очередь, должны исполнять его желание. Для следующего подарка вам понадобится много вкусняшек. На деревянные шпажки нанизываем копченые морепродукты, сырные кубики и многое другое. Весь букет закручиваем в оберточную цветочную пленку. Закрепляем декоративной лентой. Также букет можно обернуть крафт-бумагой. В итоге получается вот такой стильный и вкусный подарок. Для третьего лайфхака вам... Для третьего лайфхака вам понадобится плитка шоколада, цветная бумага и двусторонний скотч. Оборачиваем шоколад в бумагу и закрепляем все скотчем. Далее приклеиваем галстук и кармашек с платочком. Готово! Давайте попробуем сделать полезный чехол. Для этого вырезаем два кусочка эко-кожи, где ширина одного 8 см, а другого 6. Далее соединяем их между собой и сшиваем. Двухсторонним скотчем приклеиваем наш кармашек к чехлу. Вот такой удобный и полезный подарок у нас получился. Учился. Этот подарок актуален для тех, кто часто ездит в поездки и командировки. Нам понадобится эко-кожа, серая молния и нитки. Для начала пришиваем молнию, а далее выворачиваем косметичку наизнанку и зашиваем. Наши лайфхаки подошли к концу. Надеемся, что каждый совет будет для вас полезным и обязательно поможет сделать хороший подарок на 23 февраля. А это была рубрика «Лайфхак». До новых встреч! Доброе утро, дорогие друзья! В эфире программа «ТОП Болтана». Сегодня 21 февраля, пятница. Ну а завтра уже наконец-то настанут долгожданные выходные. И встретимся мы с вами в понедельник. А если вдруг вы не знаете, что подарить родным и близким на этих выходных, если вдруг вы отмечаете 23 февраля, то в помощь вам наши лайфхаки.
Әрине, әсеме толықта келесім, қолмен жасалған дүниелер қашанда қуаныш сыйлайтыны белгілі. Қадырлы телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамыз өз өмірісіне жақындап жетті. Бағдарлама аясында көптеген қызықты деректер сіздерге жеткізе алдық деген ойдамыз. Бүгін 21 ақпан, жұма. Бүгінгі күндеріңіз жақсы, сәтті өтсін, көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болсын дейміз. Алда демалыс күндері келеді. Сол себептен бүгінгі жұмысымызға тиянақты болып, жанымызда жүрген жандарға жүздеріне күлкі ұялататындай сезім сыйлауға әрқашанда тырысайық. Бүгінгі таңда сіздермен бірге қарсы алған менің әдемі әріптесім Алтын Болатова. И, конечно же, мой коллега Багдат Табылбай. Қадырлы телекөрермендер, әрбірдің төрінде қосындай арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. До скорых встреч, всем хорошего и продуктивного дня. Smoke him if you got him, 'cause it's going.